2 күннен кейін Құрбан айт мерекесі басталады. Мереке кезінде Қазақстан мен Қытай арасындағы шекара жабылады. Шығыстағы көршіден тауар тасып жүрген кәсіпкерлерге ескерту. Қыркүйектің 24 мен 28 аралығында шекарадан өте алмайды. Бұл туралы Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметі хабарлады. 28-ден кейін Қытайда да ұлттық мереке басталады екен. Сондықтан 28-і күні де шекара ашылмауы мүмкін. Әзірге көрші ел тарапынан нақты ақпарат берілмеген.